Қайырлы күн, әріптестер! Кеше менен осы бір видеодағы салып едім ғой, «Өрмекші торы» деген ойынды видеосын, соның электронный вариантын сұраған еді. Негізі оны оңай өте, мына Wordта қазір мен бір нұсқасын жасадым. Бұны сіздер де өздеріңіз жасай аласыздар. Мына ішіндегі дәу шеңбер тұр ғой, осыны мына Wordта жасап отырмын қазір мен. Осы жерге кіріп, вставканың ішінде «Фигуры» деген бар, сол жерде мына шеңберді аласыздар, жасасаңыздар болады. Мына жердегі мына шеңберді мынандай түсін таңдаймыз. Енді мына домалақтардың барлығын мен, кішкентай домалақтар, вставканың ішінде «Фигурыға» барамын да, мына кішкентай шеңберлерді осылай жасап аламын. Мінекей, енді осы шеңбердің, осы шеңберді жағалай қойып шығамын барлығын. Ол үшін копировать етіп алуға болады, осылай вставить етуге, немесе Ctrl мен C-ны басамын мен көбінесе. Енді Ctrl мен V-ны басып, осылай көбейтіп қоя беремін. Енді осы шеңберлерді қойып болғаннан кейін мына жерде түсін өзгертеміз. Форматқа барамыз, осы жерде шеңбердің түстерін өзгертуімізге болады. Береміз мына осылай, 36 болса болады екен. Қойдық қой, мінекей. Енді осыны барлық жерде размері бірдей болу үшін осыны көшіріп алып, мына жаққа қарай былай қойып қойсаңыздар болады. Мына мүмкін мына жерде шыққан сөздерді жаздыңыз, осы жерге де тапсырма берсеңіз, жазатындай мүмкіндік. Ол үшін мен оны қайдан алдым? Вставкаға барамыз, «Фигурыды» барып, и осыны осы жерге қоямыз.